сөйлеседі? Менімен ше? Сыйластық қайда? Әлде біз итпіз бе? Сіз бір ауыз айтсаңыз болды, жылдам есін жиғызам. Жарайды, бәрін түсіндім. Онымен өзім сөйлесем. Сөйлесіңіз. Тек соза бермеңіз. Әйтпесе әбден құтырып кетті. Ивана, ол сурет сала ма? Не салады сонда? Білмеймін. Тұрамыз, Филипп. Тұратын кез келді. Жуынуға кеттік. Қатып кеттіңіз. Сандырақ. Өзің сатып алмағаның көрініп тұр. Рахмет, қуанттыңыз. Қисық қол. Мә саған. Осы адамдардың арқасында әлі күнге дейін тірімін. Оларды сыйлауды үйрен. Түсінікті айттым ба? Түсінікті емес. Қатқылдау сөйлесу керек. Шашы жалбыраған досыңды төбеден көрмейтін болайын. Жайма қалдыр мені. Ал сен менің тілімді ал. Әлде сені басып кетуім керек пе? Тамаша, нағыз керегі осы. Бұны сен салдың ба? Иә. Тамаша. Бұны бөлмеме ілер едім дей алмаймын, әрине, дегенмен, бірақ... Бұдан қанша ақша шығаруға болады? Көреміз. Көреміз деген көп пе, аз ба? Бұл... Есіңнен алжастың ба? Не болды? Соншама ештеңе істеген жоқпыз ғой? Есің дұрыс емес. Бұл не сұмдық? Бұл жарамайды. Тезірек жүрсеңізші. Бұдан тез жүрмейді. Бұдан тез жүрмейді. Тасбақа сияқты жыбырлап келеміз. Сағатына 12 километр жарай ма? Жарап қалар. Бұл ең тезі. Сағатына 12 километр жарай ма? Бары сол ма? Одан қаттырақ болмай ма? Жарайды. Жоқ, бары осы. Кеттік, кеттік.